Bizden telearnamızın redakciyasına Konayip Şağın Ауданы 52'de 2 мекен жайындағы көп қабатты үй тұрғындары телефон шалып шағымдарын жолдады. Жаңадан салынып пайдалануға берілген 10 қабатты үйде түйіні шешілмеген мәселелер қордаланғанға ұқсайды. Толығырақ келесі сюжетте. Konayip Akşam Ауданы 52'de 2 мекен жайындағы мынау көп қабатты жаңадан салынған үйдің қазіргі сыйқы осы. Жаңбыр жауса немесе қар суы ақса Төбеден, яғни шатырдан су кетеді, жер түре суға толады. Бақсам, бақа екен демекші, сәулеті келіскен жаңадан салынған үйдің осындай мәселесі де бар болып шықты. Жер түредегі тобықтан келетін еріген қар суы күн жылынған сайын көл болып барады. Себебі біз ойлайтынымыз, мына үйді салып жатқан кезде деген дұрыс кейбір изоляция салынбады ма, тағы себептер болатын бар, бірақ та деген оны біздер деген бәрі жерге акиматқа Gaskı деген организация, бәріне деген хат жазып, ол деген мәселелердің бәрін айттық. Енді ойлаймыз, бәрі деген назар аударатын болар. Неге десең, бұл деген өз қолымызбен оңдауға, болашақта оңдауға, жөндеуге біздің қаражатымыз да жетпейді, оның біздің қолымыздан да келмейді. Осы көп пәтерлі үйдің жаңа тұрғыны Ақжол Сүйіншәлиев 10-шы қабатта мекен етеді. Бірнеше мәрте шатырдан аққан су үйдің ішкі сылағын құлатып, сыйқынға шырған. Жөндеуден шаршаған пәтер тұрғыны мердігер компания өкілдерінен олқылықтардың орнын толтыруды өтінеді. Төбені қараған жоқсың, жөндеп. Үлгірді, мынадай енді еруде кетті, ертең жаңбырдан енді вообще су кетіп қалады төбемізге. Үйімізде ремонтта жаңа кіріп жатқан ертең қалай болады? Сонымен шешіп берген жақсы еді негізі. Түйткілдің түйінін тарқатуға санаулы айлар қалыпты. Себебі алдағы қазан айында мердігер компанияның кепілдік мерзімі аяқталады. Тұрғындар осы кезге дейін үйдің айналасы мен шатырын жөнге келтіру қажеттігін айтып шағымдануда. Көп қабатты үйдің меншік иелері бірлестігінің басқарушысы мен біз де мердігер компания прорабымен телефон арқылы байланысқа шықтық. Құрылыс компаниясының өкілінің мәлімдеуінше тұрғындардың шағымына жауап ретінде хат дайындалып жатқандығын айтты. Мы вам ответное письмо готовим. В ответном письме все будет написано. Сроки, когда, что. Все будет сделано, когда все это, да? Я так понимаю. Конечно, там же будет все сделано. Про подвал. Я вам говорю еще раз. Мы напишем письмо ответное. А кровлю, протекание кровли? Протекания кровли нет уже. Там муфтовое соединение только идет. Ну как вот нету, вы же прекрасно видели, мы же видео там все это сняли, показали же. Сверху, что вода никуда не уходит. Нет, там муфтовое соединение, я могу вам сейчас на WhatsApp отправить, где протекает. Мердігерлердің мәлімдеуінше, көп қабатты үй ауласын қардан тазарту меншік иелері бірлестігінің міндеті екендігін тілге тиек етті. Бұл тәртіп 2019 жылғы өзгеріске енгізілген тұрғын үй қарым-қатынасы туралы заңына сәйкес меншік иелері бірлестігі ұйымдастыруға тиісті көрінеді. Ал шатырдағы олқылықтарды қалпына келтіруге мердігер жауапты. Лұқпан Елеу, Алмас Әдиетов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.